Бойдағы құштарлық балықшыларды жылдың кез келген мезгілінде, кез келген ауа райында өзен көлдерге жетелейді. Жаздағы жағдай түсінікті. Адамдар қайықтың үстінде отырып, немесе жағалауда тұрып қармақ салады. Ал күздің соңы мен қыста мұзға шығуға тура келеді. Бұл ретте қауіпсіздік ережелерін ескеру қажет. Толщина льда на одного человека должна составлять не менее 10 сантиметров. Мұзға шығардың алдында оның жағдайын жақсылап байқау қажет. Мынандай қағида бар. Бір адам үшін мұздың қалыңдығы 10 сантиметрді құрайды, ал адамдар тобы үшін 15-20 сантиметр болуы тиіс. Күннің жылынуына немесе күн сәулесінің ұзақ түсуіне байланысты қазір өзен көлдердің беті шытынауы да мүмкін. Яғни әлі қақаған суықтың келмеуіне байланысты су айдындарында балық аулау қауіпті болып табылады. Кей кезде балықшылардың өздері өмірлеріне қауіп төндіруі мүмкін. Қыстыгүні мұз бетінде ойықтар пайда болатыны белгілі. Олар жиі орналаспауы тиіс. Қарапайым ережені үлкендер жақсы біледі, ал қармақты енді қолға алғандар білмеуі де ықтимал. Расстояние должно составлять от 2 и более метров. Жасалатын ойықтардың арасы кем дегенде 2 метрді құрауы тиіс. Егер мұз шытынаса, дереу жағаға беттеген жөн. Балықшыларды ішімдік ішпеуге шақырамыз. Алкоголь мұқияттылықтан айырады. Мұның соңы қайғылы жайтқа келуі мүмкін. Тағы бір айтпағым, мұздың қалыңдығы 25 сантиметрге жеткенге деген балықшылар құтқару кеудешелерінде болуы міндетті. Бұл айтылғандар ескерілмесе, 7 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Осы күзде өңірімізде 3 балықшы осындай жазаға тартылыпты. Есіл өзеніндегі рейд кезінде Николай Гаршинді кездестірдік. Мамандар петропавлдыққа мән-жайды түсіндірді. Объясняют, конечно. Приходят, рассказывают, объясняют. Құтқарушыларды Есіл өзенінде жиі көрем. Айналаны шарлап шығады, мұздың қалыңдығын тексереді. Бізге қажетті ақпар береді. Осы үшін алғыс айтам. Құтқару кеудешем бар, оны балық аулап отырған жерімде тастап кеттім. Қазіргі таңда барлығымыз сақтануға жетпіз. Сөз соңында республикалық статистиканы ұсынамыз. Елде күн суытқалы 3 балықшы өзен көлдерде ажал құшқан. Белгілі болғандай, барлығы қауіпсіздік ережелерін ескермепті. Нұрасыл Ержанұлы, Матвей Колесников, МТРК.